Шардар ауданы аумағында 2020 жылы су айдындарында 7 адам суға батқан. Оның ішінде 3-і жасөспірім. Биыл да 3 жеткіншектің ажалы судан келген. 2020 жылы Сырдария Түркістан табиғи саябақ аумағында 4 орман өрті орын алған. Апаттың алдын алу жұмыстары ұдайы жүргізіліп. Соған қарамастан жыл басынан бері аталмыш демалыс орнында 2 жазмыш жағдай тіркеліп отыр. Мамандар тұрғындарға қауіпсіздік шараларын қатаң сақтап, төтенше жағдай орын алса, сала мамандарына дереу ескертуді сұранады. Келеңсіз жағдаяттардың алдын алу мақсатындағы судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау керектігін ескертеді. Тыйым салынған орындарда шомылмаңыз, балаларды қараусыз қалдырмаңыз, қоршау белгілерінен және бұйлардан тысқары шығуға болмайды. Мас күйде суға түспеңіз, көпірлерден және дамбалардан, қайықтардан секіруге және сүңгуге болмайды. 2021 жылдың көктемінде жауын шашының аз болуына және күннің күрт жылуына байланысты, ысуына байланысты өрт қауіпті маусым жылдағынан ертерек басталуда. Осыған орай аудан тұрғындары мен қонақтары табиғат аясында демалу барысында ашық отты тек орман шаруашылығы қызметкерлерінің арнайы белгіленген орнында қолдануды және қолданып болған соң су құю арқылы оттың толық өшкенін қадағалауды ұсынамыз.